Армағайын ұлттық арнада ақпарат, студияда Армангүл Тоқтамұрат, сурд аударма Самал Нұрмова. Алматы маңында Іле Алатау парк аумағында 4 күннен бері орман өртеніп жатыр. Тілсі жау әлі де ауыздықталған жоқ. Себебі өрт болып жатқан аумаққа арнай техникалар жете алмай, қызыл жалынды сөндіру қиындық тудыруда. Қазір тілшіміз Қуан Нұрақын бізбен тікелей байланысқа шығуға дайын. Қуан, қайырлы күн. Жақын маңдағы елді мекендерге қауіп бар ма? Рахмет, студия. Төтеншіліктердің мәліметінше жақын маңдағы елді мекендерге еш қауіп жоқ. Ең жақын орналасқан Қырғауыл ауылы 12 шақырым, ал Радуга саяжайы 8 шақырым жерде орналасқан. Қазір біз өрт болып жатқан жерден шамамен 7-8 шақырым жерде тұрмыз. Алыстан түтін байқалмағанмен су тасып жүрген бірнеше тікұшақты көзіміз шалды. Өрт сөндіруге бүгін 40-қа жуық адам мен 8 арнайы техника жұмылдырылды. Оның өзі айнала қазылып, ары қарай өршуіне жол берілмеді. Алдын ала болжам бойынша 5 гектар аумақ күлге айналған. Жалпы Алматы облысының Ақсай шатқалындағы қызыл жалын 26-шы қыркүйекте басталған болатын. Соңғы күндері қатты дауыл соғының салдарынан өртті ауыздықтау қиынға соққан. Тілсіз жаудың шығу себебі қазір анықталып жатыр. Мамандар тауға демалушылар мен жақын маңдағы тұратын тұрғындар от жаққан болуы мүмкін дейді. Сондай-ақ Алматы облысы Ескелді ауданының Қора шатқалында да бүгін өрт басталғаны айтылды. Мамандардың айтуынша қызыл жалын техника жетуі қиын, бұталы орманда басталған. Қазір оқиға орнында өрт болып жатқан жерде 100-ден аса маман мен 17 арнайы техника жұмыс істеп жатыр. Өрттің салдары анықталуда. Біздегі бар ақпарат осы. Студия, сөз кезегі өздеріңізде. Ақпаратыңа рахмет, Қуан. Жалғастырайық. Ақмола облысында құс тұмауы анықталды. Целиноград ауданының Жалғызқұдық ауылында 238 қаз, 40 үйрек, 10 тауық қырылып қалған. Бұл бір үйдің құстары. Қанаттылары 23-ші қыркүйекте өлген. Иесінің сөзінше, қаздар ауыл маңындағы судан келгеннен кейін қырыла бастаған. Сараптама нәтижесі құс тұмауы екенін көрсетті. Қазіргі уақытта Жалғызқұдық ауылына карантин енгізу бойынша құжаттар рәсімделіп жатыр. Құс тұмауына қарсы екпе салу жүргізілуде. Көрші ауылдардағы ахуалда бақылауға алынды. Өлген, ауырған құстар өртеледі. Шығынға батқан тұрғынға нарықтық баға бойынша өтемақы төленеді, дейді мамандар. Бүгінгі күні сол ауылда қазір ветеринарлық мамандар жұмыс атқарып жатыр. Күнделік бақылауда жағдай. Сол қосымша өлімдер құстардың тіркелген жоқ. Сол ауылда, ауылдың маңайындағы суларда, көлдерде өлім жұтым тіркелген жоқ құстардың. Ал солтүстік Қазақстанда құс тұмауы тіркелген Лебяжі ауылында үй құстары жаппай өртеліп жатыр. Елді мекенде 1000-нан астам қаз үйрек пен тауық қырылып, ауыл карантинге жабылған болатын. Халық арасында түсіндіру жұмыстары жүргізіліп, құс атаулы күн сайын тәркіленуде. Тұрғындарға өтемақы беріледі. Енді елдегі эпиджағдайға ауыссақ, соңғы 2 аптада коронавирусқа шалдығу 36%-ке төмендеді. Жағдай тұрақталып келеді. Ал тамыздан бастап инфекциялық төсек орындардың жүктемесі 56-дан 33%-ға, реанимациялық орындар 45-ден 32%-ке дейін азайған. 57 COVID стационар жабылды. Десе де Қазақстанда 5 өңір әлі қызыл аймақтан шыға алмай тұр. Бұлар Нұр-Сұлтан, Алматы қалалары, Ақмола, Қарағанды және Павлодар облыстары. Өткен тәулікте індетті 1925 адам жұқтырған, вирустан сақтанудың бірден бір жолы вакцина салдыру. Бүгінде екпенің бірінші компонентін 7,5 миллионнан аса адам қабылдады. Ал екінші дозасын 6,5 миллионға жуық адам салдырған. Алматы облысында оқу маусымы басталғалы 1001 оқушыдан коронавирустық инфекция анықталды. Облыс бойынша 248 мектептің 600 сыныбы карантинге жабылып, 10 мыңға жуық оқушы қашықтан оқыды. Қазір 3400 оқушы мектепке қайта оралды. Өңірде ашық пилоттық жобасына 9500-ге жуық қатысушы тіркелген. Мониторингтік топ шағын және орта бизнестің 6 мыңға жуық субъектісін қамтып, қосымшаның талаптарын бұзған 1107 нысанды платформадан шығарды. Сары мәртебесі бар адамдарға үй карантинін сақтау бойынша 326 қаулы шығарылды. Ал қызыл мәртебесі бар адамдарға бізде 110 айыппұл салынған материал бар. Оның жалпы сомасы 4 миллион 800 мыңнан асып тұр.
Ресейде коронавирустан соңғы 24 сағатта 857 адам қайтыс болды. Бұл пандемияның басынан бергі тәуліктік ең жоғарғы көрсеткіш. Және де мұндай жағдай 2 күн қатарынан қайталанып отыр. Елде COVID жұқтыру оқиғалары 42-тің басында миллиондаған оқушы мен студент мектептер мен университеттерге оралғанда күрт көбейген. Роспотребнадзордың мәлімдеуінше эпидахуалдың қайта нашарлауына респираторлық аурулар науқанының басталуына себепші. Соңғы мәліметке қарағанда Ресейдегі 146 миллион тұрғынның 40 миллиондай ғана толық вакциналанған. Осылайша солтүстегі көрші екпе салу деңгейі бойынша Европа мен дамушы елдердің көбінің соңында келеді. Дегенмен дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәлімдеуінше әлемде коронавирусқа шалдығу және осы инфекциямен байланысты өлім-жітім 10%-ға азайған. Мұндай төмендеу 42-тің 20-26 аралығында байқалған. Жапонияның бұрынғы сыртқы істер министрі биліктегі либералдық демократиялық партияның жаңа төрағасы болып сайланды. Енді қазанның 4-інде өтетін парламент жиналысында Фумио Кисида ресми түрде үкімет басшысы болып жайланады. 64 жастағы саясаткер Жапонияның 100-ші премьер-министрі болмақ. Оның алдында коронавирус пандемиясынан зардап шеккен экономиканы қалпына келтіру, Солтүстік Кореядан төнген қауіпке қарсы тұру тәрізді бірқатар өзекті мәселелерді шешу міндеті тұр. Ал қазіргі премьер Йосихидэ Суга 42-тің басында қызметтен кететінін мәлімдеген еді. Оның мұндай шешім қабылдауына халық алдындағы рейтингісінің 30%-дан төмендеп кетуі себеп. Солтүстік Корея алғаш рет гипердыбысты зымыранды сынақтан өткізді. Ел билігі бұл тәжірибенің сәтті аяқталғанын мәлімдеп отыр. Ракета елдің шығыс жағалауынан теңізге қарай жіберілген. Дегенмен Ким Чен Ынның өзі сынақ кезінде көзге түскен жоқ. Мұның алдында Пхеньян дипломатиялық келіссөз өткізу үшін Вашингтон мен Сеулды қару-жарақ бағдарламасына қатысты қос стандарттан бас тартуға үндеді. Солтүстік Кореяның мемлекеттік ақпараттық агенттігінің хабарлауынша, гипердыбысты зымыран стратегиялық қару түрі және де ол елдің қорғаныс қабілетін артырады. Айта кетері, бұл ракета әдеттегіден әлде қайда жылдам, әрі оны атып түсіру едәуір қиын екен. Елге оралсақ, Ақтауда дизельдің 1 литрі 300 теңгеге бірақ көтерілді. Бұл еліміз бойынша ең қымбат баға. Ірі компаниялар көлік жүргізушілеріне отынды тек талонмен ғана беріп жатыр. Өңірдегі тілшіміз Аягөз Оралбайқызы жағдайды Skype арқылы баяндауға дайын. Аягөз, қайырлы күн, сөз өзіңізде. Иә, Армангүл, дизель саласында Ақтауда шектеу бар, расында да. Бұған біз бірнеше бекетті аралап көз жеткіздік. Барлығында көбінде тек мекеменің көліктеріне ғана талонмен беріп жатыр. Жеке бекеттерде дизель жоқ. Тек біреуінде ғана литрін 300 теңгеден саудалауда. Осы дизель тапшылығына байланысты Ақтауда қоқыс шығаратын компания бүгіннен бастап габаритті, яғни құрылыстан қалған ірі қалдықтарды шығаруды уақытша тоқтатты. Ал тұрмыстық қатты қалдықтар да кешігіп шығарылуда. Жекеменшік жүк таситын автокөлік жүргізушілері де тығырыққа тірелді. Олар осылай жалғаса берсе табыссыз қаламыз деп қорқады. Қасымда жүргізушілердің бірі тұр. Аға, көлігіңіз жүріп тұр ма, дизель бар ма? Мен қазіргі таңда багымде 60 литрдей дизмайы бар. Оны мен бір 2-3 жерге жүгіп алып барғасын, ол да бітеді. Осыдан кейін не істерімізді білмей тұрмын. Неше алдыңыз? Нешеден? Мен осыдан кеше таңертеңгілік Нұраса Тапрақтысынан 260 теңгеден 100 литр дизмайын құйғанмын. Осы көлікпен табыс тауып отырсыз ба? Иә, осы көлікпен мен отбасымда асырап отырмын. Енді ертең күні мына май болмай қалатын да жағдай болатын болса, отбасыма тығырыққа ұшырады деген осы болады. Дез май жоқ болса. Рахмет аға. Рахмет. Маңғыстауға дизель Атыраудан, Павлодардан және Шымкенттен тасымалданады. Энергетика басқармасы берген мәлімет бойынша өңірге 10 000 тонна дизель қажет. Қазір соның 2,5-3 000 тоннасы келуде. Армангүл, мендегі ақпарат осы. Рахмет, Аягөз. Атырау облысы Құрманғазы ауданында 4 ауылға апаратын жалғыз жол көп жылдан бері жөндеусіз жатыр. Ушыққан мәселе Ақкөл, Ғизат Әліпов, Жыланды, Қиғаш елді мекендерінде өткір. Өткен жылы жасалған жобаға сай 43 километрге асфальт төселуі тиіс еді. Алайда қазір 4 миллиард 200 миллионға бағаланған жұмыс басталмай жатып тұралап қалды. Оған жобадағы кемшіліктер себеп. Әзірге 400 миллион теңге жолды тек тегістеуге кеткен. Жергілікті билік 2 жылда аяқтаймыз деп сөз беріп отыр. Бірақ жылдар бойы жол қиындығын көрген халық бұған сенбейді. 95-тен бері салынады деген жол әлі салынған жоқ.
Жаңбыр күндері өте қиын. Қатынас тоқтайды. Жүре алмаймыз. Балшық болады. Жобада бір кейбір кеткен кемшіліктер бойынша жұмыстар жасалып жатыр. Сол шешілгеннен кейін қайта жұмыстар жанданатын болады ол жерде. Кейбір мәселелер сімеде дағар алмай алған мәселелер болды ол жерде. Бұл жобаны жасаған Атырау облысы жолаушылар басқармасы соларға хат жолдадық. Жамбыл облысының Байзақ ауданындағы жарылыстан зардап шеккен 87 азаматтың бәріне бірде әлеуметтік төлем төленеді. Олар жарақат алып, ауруханада емделіп шыққан адамдар. Ал апат кезінде қаза тапқандардың отбасына 20 миллион теңгеден беріледі. 10 миллион үкімет резервінен, 5 миллион жергілікті бюджеттен, қалғаны төтенше жағдайлар министрлігі есебінен төленетін бұған дейін айтқан болатынбыз. Сондай-ақ опат болған азаматтардың түрлі банктердегі несиелері толығымен өтелді. Қазіргі уақытта жарылыс болған аймақ жақын орналасқан ауылдарда құрылыс қарқынды жүріп жатыр. Қазан айында толық жөнделіп бітеді дейді облыс әкімі журналистерге берген сұхбатында. Мемлекет тарапынан әлеуметтік көмек көрсетіледі. Оның мөлшері 76 мың теңгеден 262 мың теңгеге дейін. Қазір енді барлық отбасыларына тағайындалды. Осы қазан айынан бастап осы әлеуметтік көмек төленетін болады. Бүгін академик Нұрлан Батпенов атындағы ұлттық ғылыми травматология және ортопедия орталығының құрылғанына 20 жыл толды. Мерейлі датаға орай халықаралық ғылыми практикалық конференция өтті. Онлайн режимде өткен шараға 19 елден сала мамандары қатысты. Академик Нұрлан Батпенов атындағы қоғамдық қордың қолдауымен жоғарыда аталған шара аясында алғаш рет жас ғалымдардың Батпен оқулары конференциясы өтеді. Конференцияның мақсаты жас ғалымдардың бастамаларын қолдау және олардың ғылыми әлеуетін іске асыруға көмектесу. Шараға 19 елден 100-ге жуық травматолог және ортопедия саласына еңбек етіп жүрген мамандар қатысып жатыр. Конференция 3 күн онлайн форматта өтеді. Спикерлер травматология және ортопедия инновацияларымен бөліседі. Алдағы күндері батыс өңірлерінен басқа аймақтарда көк тайғақ болуы мүмкін. Қазгидромет болжау бойынша ертең бүрсігіні қар аралас жаңбыр жауып, түнде және таңертең тұман түседі. Түнде солтүстікте, шығыста және орталықта минус 6 градус суық, ал күндіз 2-7 градусқа дейін жылы болады. Әзірге келіп түскен ақпарат легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Келесі топтама 20:00-де.